Сәлеметсіздер ме Тағылым каналының тыңдармандары? Арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге күйеуінің екінші отбасы барын білген әйелдің оқиғасын баяндамақшымын. Арнама тіркеліп, лайк басып қолдап кетуді ұмытпаңыз. Менің өмірімде бәрі тамаша сияқты көрінетін. Күйеуім Айдос екеуміз 10 жылдан бері отбасымызды бірге құрып келеміз. 3 баламыз бар. Ол жақсы әке, адал жар болып көрінеді. Күнделікті өмірдің күйбеңімен жүріп, оның өзгерістеріне бірден мән бермеппін. Бір күні телефонда бір нәрсе іздеп отырып, Айдостың банк қосымшасынан белгісіз біреуге тұрақты түрде ақша аударып жүргенін байқап қалдым. Туыстарының бірі болар деп ойладым. Бірақ ішімде бір күмән пайда болды. Кейінгі кездері оның мінезі де өзгере бастады. Телефонын үнемі қасында ұстап, бұрынғыдай ашық сөйлеспейтін болды. Кейде жұмыстан кешігіп келетін. Бұрын мұндай жағдайларға аса мән бермейтінмін. Бірақ енді әр қимылына күмәнмен қарай бастадым. Бір күні оның машинасын тазалап жүріп, артқы орындықтан бөтен әйелдің парфюмінің иісін сездім. Мүмкін кездейсоқ шығар деп ойладым. Бірақ ішімдегі күдік күннен күнге ұлғая берді. Күдігімді анықтау үшін бір шешім қабылдадым. Ол жұмыстан шығатын уақытты біліп, кеңсесінің алдында тосып тұрдым. Алайда Айдос жұмыстан шыққан соң үйге емес, басқа жаққа бет алды. Мен такси ұстап, оның соңынан ердім. Көп қабатты үйдің алдына келгенде, жүрегім дүрсілдеп кетті. Ол есіктен кіріп бара жатып, бір нәрсе айтқандай болды. Артынша терезеден оның қасында бейтаныс әйел мен кішкентай баланың бейнесі көрінді. Менің көзім шарадай ашылды. Сол сәтте ішімде бәрі қирап түскендей болды. Сенгім келмеді. Бірақ шындық көз алдымда тұр еді. Мен бір сәтке кідірдім де есіктің қоңырауын бастым. Есікті жас әйел ашты. Ол мені көргенде селт ете қалды. Сол кезде арт жақтан таныс дауыс шықты. Гүлжан, кім келді? Мен үнсіз тұрып қалдым. Айдос мені көргенде бір сәтке тілсіз қалды. Оның көзіндегі қорқынышты көріп, бәрін түсіндім. Гүлжан ба? Сонда сенің менің сыртымнан тағы бір отбасың бар ма? Менің даусым дірілдеп шықты. Айдос не айтарын білмей, көзін таңғайтып әлек. Бірақ менің сұрағыма жауаптың керегі де жоқ еді. Бәрі түсінікті болатын. Кейін білдім. Олар 2 жылдан бері бірге тұрады екен. Кішкентай бала Айдостың ұлы. Ол маған, мен сені тастап кеткім келген жоқ. Бірақ оны да тастай алмадым. Оның бұл сөздері менің жүрегімді жаралап өтті. Бұл сатқындықты кешіру мүмкін емес еді. Мен ажырасуға арыз бердім. Айдос балалардың атын айтып тоқтатуға тырысты. Бірақ кеш еді. 1 жыл өтті. Мен өз өмірімді қайта құрып жатырмын. Балаларым менің бар байлығым. Осы оқиғадан кейін мен әлсіреген жоқпын. Керісінше, бұрынғыдан да мықты болдым. Өмір жалғасады. Мен енді ешқашан өзімді алдатуға жол бермеймін.